Достар, бонжорно. Осындай багет алдық 0,29 центтан. Некей сосын сіздеге көрсетейін деген. Нанның ішіне оливка салады екен. Осындай енді нандар сатылады. Жеке-жеке 3 еуродан. 3-4 евро. Қараңыздар. Мындай галиштер оливкамен. Себебі мына жақта оливка көп өсетін шығар. Барлық не. Нандарға оливка қосады екен. Күшті. Мінекі. 1 евро 99 центтан. Фокаце женовесе оливе. 170 грамм. Вот тамақпен. Так, и всего. Достар, осындай нандар сатылады Италияда, Венецияның жанында, Конат дейтін үлкен гипермаркетте. Мынау не? Сухариктер екен. 2 евроден. Так, қазір пока паузаға баса тұрайын, арман қарай тағы да. Осындай заттар алды қазірше, қазір көреміз арман қарай бағаларды. Окей, түсіруге болмайды деді. Окей. Печально, да? Иә, ондай бақта біз қайда тұрдық? Францияда ма? Иә. Может, өзің сүрмесін деп ойлаған шығар. Что-то... А, мне мно. Аса... Аса не имеет специалист полагает. Бірде 40 тонн. Қарап тұр бізге. Қарап тұр ма? Жоқ, ойлаған шығар. Ешкім түсірмейді, біз ғана түсіреміз, ойлаған шығар. Барлығын қаратып қойды ме уже? Барлығын қаратып қойды ме? Барлығын не? Қарады ке? Сосискаларды алдық, нанды багетті алдық, итальянский багетті. Қазір пик әкету керек, мына жерде. Что-то сырларды көрген жоқсың? Қай жерде? Көрген жоқсың ба? А, мына жерде ма? Сыр мен арзан баға көрмедім ме? Арзан баға көрмедім, көрмедім. Арзан баға көрмедім. Да, вроде тоже бағалары арзан емес. Так, сол бағалары бұрын, сол бағалары. Да, сорти. Барби, барби, барби. Не сырлар. Үш евродан. О, мне ең үлкен сыр. Вау. Сыр. Моцарелла. 2 евродан ең арзаны. Да, үлкенірек, е? Да. А, надо это в алго болады, как он сюда алго болады, да? Фиг эти дети. Че, ол үлкен коляскаларға берілетін шығар? Кентап коляскаларды қолмайды да? Мынау немене еді? Балалар фил? Не, 2,70 бар екен. Балалар көзімен итальяндар қарайып? Но персики? Сырлақтан неге-неге, сырлақтан неме? Законспирированный адамдар ойым. А, но, интересно.
нектарин. Нектарин. Мне алма. 1 евро почти. Ой.